Бүгін Елордадағы жетімдер үйінің бір топ тәрбиеленушілері болашақта жоғары оқу орнына тегін түсуге мүмкіндік беретін арнайы сертификаттарға ие болды. Игі іс Нұр Отан партиясының бақытты балалық акциясы аясында жүзеге асты. Былтыр бас партия акция шеңберінде 7000-ға жуық балаға екінші деңгейлі банктерден салым ашқан болатын. Биыл ата-ана қарауынсыз қалған бүлдіршіндерге мемлекеттік білім жинақтау жүйесі бойынша білім алуға мүмкіндік беретін 3000-ға жуық салым ашуды көздеп отыр. Жалпы банк деген барлық вкладтардан бұның айырмашылығы, бұл жерде мемлекеттің премиясы бар. Мемлекеттік премиясы 5%, жетім балалар, мүгедек балаларға 7%-ға дейін. Оның үстіне заңдағы көрсетілген норма бойынша бұл мемлекеттің премиясы инфляцияға байланысты өседі.